Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы студияда Алиса Аманова. Рика телеарнасы сіздерге 26 мамырда болатын мәдени іс-шаралар мен премьералар туралы ақпарат ұсынады. Бүгін Грузия Республикасының ұлттық мейрамы, мемлекеттік тәуелсіздігінің қалпына келтірген күні. Грузия Еуропа құрлығының оңтүстік шығысында, Кавказ тауы мен оңтүстік бөлігінде орналасқан. Грузияның құрамында Аджар және Абхаз республикалары енеді. Астанасы Тбилисо қаласы. Ресми тілі грузин тілі, ақша бірлігі лари, әкімшілігі жағынан 65 ауданға бөлінген, елді 5 жылда сайланатын президент басқарады. Бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында сағат 15:00-де тамыры терең тарихы кең Ақтөбе тарихи танымдық конференциясы өтеді. Сондай-ақ геолог мәдениет үйінде сағат 19:00-де үлгілі араби ансамблі шақырады. Есептік концерттің көруге келіңіздер. Сондай-ақ бүгін Жеңіс саябағында сағат 11:00-де туған күніңмен Ақтөбе концерттік бағдарламасының куәсі болуға келіңіздер. Локомотив кинотеатрындағы премьералар туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. Режиссер Эрик Хауэрдің «Голос из камня» фильмі. Басты рөлде Эмилия Кларк. Фильм 50 жылдардағы Тоскана елді мекеніндегі зәулім сарайдың тұрғындарының өмірі туралы. Анасы өмірден озған Джейкобс 3 айдан бері сөйлеуден қалады. Осы психологиялық ауруды емдеу үшін бала күтуші Венера аталған сарайға келеді. Алайда Венера мақсатына жету үшін көптеген кедергілерге тап болады. Мысалы, Джейкобстың анасының жаны Венераның жұбайынан қызғанып, өш алуды көздейді. Джейкобстың тағдыры әрі қарай не болмақ, фильмнен көре аласыздар. Вещи. Он слышал ужасные вещи. Привет, Джейкоб. Меня зовут Верена. Я собираюсь пожить здесь некоторое время. Я не похожа на остальных. Намного хуже. Сделайте все, чтобы мальчик заговорил. Я постараюсь помочь. Дайте ваши руки. Сильные, как у нее. Полагаю, он слышит голос матери. Или думает, что слышит. Вы ведь не верите в голоса? Нет, сеньор, не верю. Джейкоб не хочет, чтобы вы оставались. Вы ему не понравились. Будьте осторожны. Джейкоб! Джейкоб! Вы видели сегодня ночью. Он стал опасен Джейкоб. И для себя, и для других. Джейкоб! Мальчик, причина всех несчастий. Голос существует. Вы спятили. Я должна уехать. Нет. Верена! Она мне приказывала. Назарларыңызға облыс аумағындағы 26 мамырға арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мұртық ауданында күн бұлтты, ауарай 24 градусға дейін жылайды. Алғада сынап бағанасы 23 градусға дейін жылып, күн бұлтты болады. Хромтауда күн бұлтты 22 градусға дейін күн жылынады. Бадамшада ауа температурасы 22 градусты көрсетеді, күн бұлтты болады. Және Шалқар ауданында сынап бағанасы 22 градусға дейін көтеріледі, күн бұлтты болады. Рика телеарнасы ауырая қандай болмасын, сіздерге көтеріңкі көңіл күйтілейді. Студияда болған Алиса Аманова, келесі жүздескенше күн жақсы.